Сары құтан. Сары құтан жүдә сұлу һәм сирек ұшыса туған құс. Ол өзінің кіші геудесі һәм сұлу реңі менен басқа құслардан ажыралып тұрады. Бұл құс тек арнан су бойларында, қамыслықлар һәм бұталарда жасауды жүдә жақсы көреді. Өзбекстанда оны көбірек Амудария бойларында һәм Арал теңізі жанындағы көлдерде ұшыратуы мүмкін. Сары құтан нағыз аңшы. Ол судағы майда балықлар, құрбақалар һәм түрлі шыбын-шіркейлер менен азықланады. Олар ұяларын қамыслардың арасына, ямаса су үстіндегі бұталарға құрады. Әдетте май айында 4-тен 7-ге шеке майы қояды. Саяхатшы құс, олар қыста ыссы өлкелерге, Африка һәм Азияның қолбасына ұшып кетеді. Бахарде болса, және елімізге қайтып келеді. Тілекке қарсы бұл сұлу құстардың саны жылдан жылға азайып бармақта. Бұған тек арғы себеплер дария һәм көлдердегі сулардың азайып кетуі, олар жасайтұғын қамыслықлардың жоқ етілуі. Сары құтан оға да сақ құс. Ол қауіпті сезгенде мойнын созып, қамыслықлардың арасына солай жасырынады. Оны байқау қиын болады. Сары құтанды аңлау қатаң қадаған етілген. Мемлекетіміз тарапынан олар жасайтұғын орынлар, мәселен, Судочи көлі айрықша қорғалады.